Біздің үйде ерлердің сүйретпесі жоқ. Біз зиялы ортаның өкілі емеспіз, Сина мырза. Біз үйге былғаныш аяқ киіммен кірмейміз. Оғасы жоқ. Ештең етпейді. Сен үйге ескертусіз келіп тұрсың. Тіпті бөлмеге де баса көктеп кіріп алыпсың. Сонда біз көршілерге не дейміз, Сина мырза? Әлде үйдің қожайыны келді деп өтірік айтайық па? Сол дұрыс ау, сөйте салайық онда. Дұрыс па? Иә. Болды, біз кеттік. Тоқта қызым, қайда кеттіңдер? Адвокат туралы сөйлеспейміз бе? Анашым, осы әңгімені қозғамаш. Қайдағы адвокат? Мынау не сұрап тұр? Сен маған адвокат жібердің ғой. Халдун мырза ше? Біздің адвокатты ма? Сина мырза, Хазанға адвокат жіберген сен емессің бе? Иә, оны жіберген мен. Иә, мен жібердім. Айтып отырғаным осы ғой. Алла разы болсын. Мен Хазанға, қызым сені бір құтқара алса, тек егемендердің адвокаты құтқара алады дегем. Демедім бе? Дедім. Анашым, бұл туралы алдымен өзіміз жеке сөйлесейік. Сен араласпа. Иә, әрине. Мен кірістіріп қайтесіңдер, қызым. Мен тек сенің кірлеріңді жуып түрмеге апарып беруге ғана жараймын. Солай ма? Аллаға шүкір, Сина мырза өзінің кінәсін мойындады. Әлгі қыз осының кесірінен шала жапқан жоқ па? Сол мыстанды есіме түсіре бермеш. Әйтпесе тағы бір бейә деп сөз айтып қоярмын. Біз кетейік, анашым. Рахмет, жүр кеттік. Жүр. Күніңіз қайырлы болсын. Сина мырза, сіз қай жылы туылдыңыз? 5-4 шөп шалам алып қойып едік. Мыналар әбден есірді. Тапатал түсте үйде еркектерін кіргізіп шығарып жатыр. Ол сенің туған ай күніңді сұрады ғой. Сыйлық сатып апермек пе? Онысы нес? Бізге қожайынның өзі бас сұқпайды. Көріскенше. Менің баламды әбден әуірелеп еді. Енді байдың балаларын айналдырып жүр. Сұрық құялар. Ой, пырмай, екіншісі қашан туған екен? Суреттегі дата 1986 жыл. Сонда ол қашан туғанын өзі білмей ме? О, тоба! Оны қалай анықтасам екен?